Ал енді мынау құрбандық, құдай қаласа, жетеуін шал деген белгі түсті ғой. Сол жетеуінің үшеуі берілді құрбандық. Бұл енді өмірден өткен ақ болсын қарларымызға, оның мәнісі мынау жандайда енді мүмкін енді көбісі қателескен шығар, табылмаған шығар. Бірақ енді оның кінәсі айналып келгенде ол жеке адамнан көре алмайды, оның кінәсі бәрімізден де бар бір. Себебі ата жолына да енді ол батада айтылды. Батада шариғат туралы, киім туралы бәрі айтылды. Әдеп кезден бұның бәрі нақты берілді. Сол кезде тағы ескертті, әруақ неге айтпайды деп. Бірақ енді сол кездерде ақылдың кезінде батаменен барлық сұрақтарына жауап беріп тұратын да майда шида. Ал менің өзімде тамақ туралы ол үйретті. Мен бір өзімше бір тамақтың бәрін бөлетін кәрімат болған жоқпын. Маған күні бұрын батадан түсіп қоятын. Пәлен жерге басын тамақтан абай боласың дейді да. Бұны неге айтады деп сосын мен енді үйренем ғой. Сол барған жерге барсам шындап маған енді көрсетеді енді. Я белгі береді. Бір тамақты алмау енді ала берген кезде қолдан ұстап алады. Я саусақтан ұстайды, я білектен ұстайды, айту бірден түсінеді. Ана тамақ болмайды. Дереу оны айналып өтемін. Сондай сөйтіп үйрете бер. Содан бастап түсіндім, мына тамақ неге жаман болу керек деген. Сөйтсе мына әйелдер оның бір несі тағы кейіні осы дәмнен байқадым. Ол мына отырған біз өзіміз ортамызда бәріміз айтып аққуымыз бар, бәрін керемет бір дастарханнан осындай сөйтіп тамақтан жүрген бір енді бақыт деген аққуымыз Құдай тамақ шай берді да соған бардық. Барып отырып, мен төрде отырмын, сайрап отырмын, содан кеше шай берді, шайды алдым да тағы қайтып бердім. Екінші кеше шай келді, қарасам дәмі бөлек. Шай ауыстырдыңдар ма дедім де сұрадым. Мына өзгеріп кетті. Жоқ, ауыстырған жоқпын сен. Шынымен де ауыстырған жоқ. Сол келдім дедім. Сосын түсіндім де, ана шайды бірден айттым да, қайтарып бердім де. Енді мына жағынан бер дедім де. Мына жағынан келді ғой енді. Екінші жағы, жоғары жағымен бөлді. Жоғары жағымен келсем, сол бұрынғы шайдың дәмі. Бірден сөз жетіп айттым. Енді мұнан былай, енді маған шайды арнаулы айналып жол қойыңдар. Мен тек қана бір ақ адамнан өзім әйелім қолынан қашемін. Өзің құясың, маған айналып келесің деп. Осындай сөйтіп түсіндім, мына ұстаған кезде сөйтсем арамыз әлі қамшыдан алып атқан әлі толқынмен бірақ отыр еді. Сол өкінігін сол алып беріп отыр едім. Сөйтіп осындай жаттыға бастадық, келе бер. Тіптен енді ана ерін тигізгеннің өзінде де дәм өзгеретінін, қаралып кіретінін. Содан кейін тіптен анау балдардың өзі жаңа печенье анау ұстап кетеді, соның өзінде қарасаң дұздатып тұрады бір түрлі дәмге. Оның бәрінен өттік, осының бәрі болмайтын. Енді соның өзінде де қаншама қайталаймыз ба, ауырып қаламыз, асқазан тасын. Сол қасымыздағылар да бірте-бірте бәрі айтады, пәлен жерге барып байқамай тамақшы болдық, бәріміз құстық, пәлен жерге барып мынандай болдық деп. Осындай хикметтен өтті ғой. Бірақ енді сол құстырып көбіне болғаннан кейін, сонан кейін сен екінші рет тағы соны қайталайтын болсаң, ол кезде болды. Ол қайталанбайды, ана үйреніп кетесің да. Сөйтсе оны кейін ана әруақ екі айтпайды деген осы екен ғой. Саған бір рет көрсеткеннен кейін сен ақылың жоқ, оны қайта қайталайтын болсаң, саған дем салмайды екен, саған оны қорған салмайды екен. Сонда біз ана жеркендіру, құстыру, осылардың бәрі ол ана әруақтардың қорған екен мінекей. Міне, осылар қорған салады екен. Сөйтіп сен дайындағаннан кейін кейіннен тіптен белгі де жоқ, қазір де осындай ештеме жоқ та, бермейді ештеме. Жоқ белгі. Мейлі сен ана алдында тұрған арам тамақ не болсын, белгі жоқ қарақтар. Себебі неге? Оны сен ақылмен анықтауың керек екен дегенді. Міне, қазіргі мына осып жатқанына көріп келдік, бәрі дегеннің бәрі жұрттың бәрі айтады, сіз дейді мөріңіз жоқ, ауылдан ашылмағансыз, оны қайдан білесі дейді. Оның бәрі айналып келгенде барлық сенің көріп келдігіңнен бәрінен жоғары тұратын ақыл екен да. Алла тағала саған ақыл береді екен. Мына санаға салып сөйлесем деген бір бірі ол ақыл береді екен. Мен ақылмен анықтаймын не нәрсені де, ақылға саламын. Ақылға ол егерде шәкәріміз атамыз айтқан, егерде ақылыма сәйкес келмесе маған пайғамбар айтты десе оған көнбеймін дегенді. Өйткені ол екірде пайғамбар жоқ қой, енді ол екірде біреуді өзгерткен мүмкін. Сондықтан бұл жерде барлық нәрсе ақылмен. Қазір сендерден көбісінде әйел адам ұмытшақ, сол ақылды қазір қаншама айтқанмен соны осы бұрын осы тәнін қайталап соны еріп қойғанмен де айналып келгенде бір уақыттарда соны қайттан қайталайды. Бәрінде де сондай әдет бар да. Сондықтан не керек?
бұл жерде еркекке үнемі бағынып отыру керек, сонда ғана сол саған салып отырады. А көбісі оған еркек бағынысы жоқ. Әсіресе мынау ата жолында бірінші маған қарсы шығады да, ананікі дұрыс емес, өзінің ақылы жетпей жүріп, ол кісінікі дұрыс емес, бүйтіп отыр деп отырды да, бол, соның өзі әбілістің өзі қақпанына түседі неге. Сондықтан қазір қашаған, мына бүгінде бір нелер жазып жатыр, тоқберген анау, тоқберген мынау деп мен айтып жатырмын да, егер де осы менен сендер арқамнан түкіргенді қойыңдаршы, мен не үшін істеймін, осы біз бәрін төтелеп өттік қой, көрдік қой, сендер осыдан бәрін өтіп болыңдар, бізден озыңдар, сонан кейін бетіме түкіріп кете беріңдерші, мен қуанам қайта. Сендер биікке шығуларың керек қой енді. Болды, біз сендердің шылауларыңа осы аяқтарын тартуға біз дем жоқ. Сендер қайта биікке шығып, сонан кейін түкіріп кете беріңдерші, оған қуануға болады. Ал болмаса әлі сен оған жеткен жоқ, өзің дәрежесі жоқ, сөйтіп жүріп арттан әңгіме пыш-пыш әңгіме айтып, ананы күдіріс емес, мынаны мінекі қазір осы болып жатқан жағдай осындай жағдай. Сонан кейінгі қазіргі болып жатқан анау ата жолында отқан енді жарайды, мынау ел билігі бар, басқасында бар, оларда жетеді жоқ сана түгі, олар түсінбейді. Бірақ енді өзіміз бір бірімізді қазір түсінетін уақыт қажетін кезде біз жетелік тұрда бір бірімізді неғатын болсаң, осы туралы мына ар ұят ұждан осы тазалық тақуалық бәрі біз бір деңгейде болуымыз керек. Мінекей сондайда ғана ол неге жетеміз жоғарыға. Осыдан кейінгі енді қазір енді сендер осы әрбір қазір болып жатқандар осы қиналып келген адамдар осы қамшыға келсін басқа келсін қиналып бір азап көргендей болады да. Жаңағыда тұрғыннан сұрадым қамшы алған. Мен ол осы қамшы алған жұрттың бәрін мен жек көріп жүрмін деп тұраттым. Жынын келіп тұр ма дедім да ашу келдім. Оны айтады, мен біліп тұрмын ашу дедім. Ашуланғанда не пайда дейді да оны. Мүмкін ба? Ол дұрыс жауап. Ол ашуланған жоқпын, деген алдаған жоқпын, әдейі сұрап тұрмын да, не айтар екен. Өйткені оның өрісіне кіріп тұрмын ғой. Ол ашуланғанда не пайда деді. Дұрыс жауап, түсіндім ма, ақылдар деп. А көбісі үндемейді кәдімгі өтірік айтса жоқ жоқ дейді, бірақ айналып келгенде ол сені ұрып жатқан кезде неге осы қайта қайта не ұра береді деп осы соншама жай жүріп болмады ма деп міндетті түрде оны а оны ойын оқып тұрасың ғой, бірақ міне осының бәріне осының бәрі айналып келгенде міне мына құдай құдайшылдықты меңгермеу себебі не, құдай саған ертең ауыратынын құрттайтын тәніңді осындай қамшыны ұрып шығарып жатыр, сен жасаған күнәңді сөйтіп ауыстыртып жатыр, соған себеп болып жатырған, құдайға шүкір ертең мынан жаман мен қиналатын едім дегенде ол жоқ. Ол қазіргі уақытта бәрі біз ойлаймыз қазір тек осы уақытта бізге жақсы болу керек, ертеңгі күні бәрібір не болса ол болсын бүгінгі күніміз дұрыс болу керек деп сонымен арпалысып жатырмын деген. Енді тағы сендерге қазір міне бұның алдында сендерге алла тағала қазір жеңілдік беріп жатыр, құранға жалған оқуда оңай жеңілдік беріп жатыр, сендерге қазір осы қамшыға да оңай жеңілдік бер, осының бәрі жеңілдік. Ертең келесігендер үш рет бірінші қамшыға іледі ма, үш рет құранды оқы ма, бірінші рет қамшыға алуға, мен өзім солай шарт қоямын. Болмайды, өйткені неге, сенде білім күзет жоқ па, сен олайдан анау қайттан кіріп алады. Қазір ата жолындағының бәрі айналып келгенде кезінде ауылымыз айтқан ғой, осы ата жолына деген үлкен ғаламат күш келіп жатыр дегенде сезген ғой. Ол кезде не болды, ол кезде ата жолында білім болған жоқ, жазылып жатқанмен сол менің жазған кітаптарымның бәрін алып тастаптың бәрін лақтыртты, оның әруақ жаздырып жатыр деген оларда ой болған жоқ. Бұл тоқберген деген ауылға қарсы шыққан деп лақтыртты, ол уақытпады жарайды, ол уақыт кетті. Енді сонан кейінгі енді айналып келгенде сол білімнің арқасында сол әруақтың алланың берген әруақтарға жаздырып сол әруақтарға үн салып бізге жаздырған соның арқасында біз осындай дәрежеге жеттік қой. Сендерден қазір мынау отырған айнұрлардан да бәрін енді озық шәкірттер біз дайындадық болды, бірақ олар сол кәрімет қалпында қалып қойды, тоқтап қалды. Қазір әлі тұр сол қалын кәрімет болып, оны мойындайтын айнұрдың өзін сұрасаң мойындайды, шынында олардың батасы ерекше еді деп сондай дәрежеге жеттік қой. Тіптен оған қазір нұрғиса осы сұңқар ма, түк сұңқар емес, сарбаздың өзі қазірдің өзінен нұрғисадан жақсы белгілі, нұрғисадан жақсы сырқат белгі, құрамынан бәрі қамшынан бұдан әлдеқайда биікті, ол ешқандай ашылмаған. Сондай шәкірттер дайындадық қой енді, сол деңгейге жету үшін де не болды, сонда біз білмедік, сонда білімнің арқасы дегенді білімнің арқасында сондайға жеткеніміз. Енді қазір сендерге оқы сол білімді қорған өтті, соған ермесіңдер. Мен енді күткен мына гүл уақыт деген қанша дегенмін, әйтеуір кезінде қызмет сағат сондай ортадан шықты ғой деп,
сол бұл уақыттың өзі әлі Құранды үш рет оқымаған. Үшінші қамсаға келіп отыр. Енді одан кейін әрине ол ана іштегі нәрсе ол қалай шықты, солай кіріп кетеді деген білім болмаса өрісінде. Міндетті түрде соны оқу керек, міндетті түрде. Ал енді тамақ жағынан кезде жаңа айтып отыр, осындай жағдай болды деп мінеге. Оны қайталамай қой, бірақ тамақ деген ол міндетті түрде сол сынақтан өтеді. Тамақ ол ана еркектер қазір өскен сайын рухани ансам ол әйелдерден биікке шығады. Әйелдерден биікке шыққаннан кейін, содан кейін енді қазіргі біздің еркектер әйелдерден төмен тұр. Әйелдің сасығын сезбейді, әйелдің оғын білмейді, қана етек асты деген сол. Етек басты деп абай атамыз айтты. Не бе? Сол сасық, етектің сасық иісі мына желкеге келетті, желкенің бәрін тұмшалап, мейді мишық жауып тастады, болды. Ол әне соны Құранда оны ашып жазған. Ол ғылым ашылған жоқ. Ей Мұхаммед, мүшкір әйелдер екі аяғымен қолының арасынан жала жаппайтын болса, онда өзің қалында деген. Міне. Сол нәрсені әлі ешкім тапқан жоқ, ол ата жолында қазір белгілі болды. Екі қолдың арасын жала жауым деген қолдан у беру. Сонда қазақта күміс білезікпен байлап қойған әйелдерін екі аяқтың арасын жала жауым, етегің таза болмаса, табаң жер болмаса, әйел адам мына төсек арқылы міндетті түрде уын береді. Ол міне осындай жағдаймен осындай жағдай кәдімгі мүшкір емес қазақта ел бар ма? Мүшкірлік деген кім? Ұятсыз ана ол несін сақтамаған да бой ұрсын ол мүшкірлік деген келді. Ол арақ жалаңбас кейіннен барып қазақтың барып үйрен ғой сонда Укаши сахаба 3000 жаяу әскер болған 30 үш сахаба ма сондай барып сол кезде барып орамалды боз кимешек орамал деген хиджаб дегендер алдын күнде осы қазақтың дәстүрінен алынған ғой Укаши сахаба сол әйелді үш ана барған үш әйел барған сонда Арабияға барып сол соғысқа қатысқан мінекей сонан үлгісі қалыптасқан оның бәрі жоғалып кеткен қазір айалып кеп біз енді арабтан үйреніп отырмыз арабтың үлгісін бізге қайттан не болады ой араб мынандай оның киімінің үлгісін бәрі бізден шыққан міне мүшкіріктік деген сондай қазір сендердің арабыңда осы мына толық тазарып болғанша сендер әлі мүшкіріктік дәрежедесіңдер мен қазір қанша дегенмен ең араларында осыны атын мына раушангүл жасы келді гүлбақыт мінекей осылардың қолынан мен әлі тамақ ішуге қорқамын кім біледі әлі құны бұлардың әлі ұстаған ысаяқтарының өзінен де мен қаукелеп тұрамын Гүлмира өткенде Гүлмира қолынан ол баста айымен берілді Гүлмира тамақ істейтін дәрежетті соның өзінде кесін даман көрсем мен үшін әлі дәмі жетілмеген көрдің бе анау қолында шоғы бар әйелдің тамағының өзінде бөлек болады дәмі бөлек болады мен соны сеземін егер де мен осыны сездім ба ертең мына дұрыс сабағына кенже ба осылардың бәрі соған қарай келе жатыр мінекей соған келеді бірақ ол келу келмеу өздеріне байланысты өйткені сен айта берсең өйтпе бүйтпе дей берсең мезгіл жібересің өмірін сүйгендігім бұрын ананы өйтуге болмайды өзім көп оқығаннан кейін мен ана шариғатты бәрін оқымды ананы өйтуге болмайды мынаны бүйтуге болмайды деп ақыңды айылмайды деп сенің қасыңда мүмкін түшкіруге де болмайтын шығар деді да сосын қабағымды түйіп айттым болмайды дедім рұқсат сұрап түшкіру қалай адам рұқсат сұрап түшкіреді ол түшкіріп деді да оны тоқтамайды ғой мен де жындығым сол қабағымды түйіп енді рұқсат сұрап түшкіресің дедім осындай болды содан өттік қой енді оның бәрі ал енді қазір осының бәрін шариғатты сендер көбісі бәрі әйел адам ұмытып қалады оны еркек адам жақсы білу керек мысалы кенжебай мына отырып шариғат болса айтса дұрыс емес себебі неге біреулерге аяп көреді көсіліп отыруға болмайды сол үшін қазақта ешқашан да көсіліп отырмаған қазақта малдас құрып отырған зерлеп отырған мінекей бізде қазір шығып олап өттік та олар ал аяқ созып отырады үндемеймін жарайды кейін өл ол шариғат білмегеннен кейін ғой сонда имам ағзам дейді ешқашан да аяғын көсіліп біреу қарап отырмаған екен дейді зерлеп отырған немесе малдас құрып отыр сонда ол да әдеп қой біреуге табанын көрсетіп отырғаны әйелдер ешқашан да бүгіліп отырған сондықтан бұл шариғаттың өзінде де қанша бұл біз әлі неғылыммен де ата дәстүрін ол біз осындай мәдешеларын бәрін ұмытып қалғанбыз бірінші қазір осы міне тамаққа келіп тіреледі қазір айналып келген ертең уақыт келе жатыр халық өсіп балдар мына әсіре біз ұрпақтарымыз тез жетіледі түсінеді мына барлық бәленің бәрі ұрдың бәрі осы ауру астан дау қарындастан деп
соның басы қайыр қасіреттің бәрі осы тамақтан басталған, осына жалаңаш жүріп, тентесін азып, осынан болған, ол дәлденеді. Онкология ауру, бүкіл аурудың бәрі кілті сонда тұрды. Қазір қазақ халқының ең болмаса 30% дұрыс тамақтанатын болса, біз дүкен көп нәрсеге мұқтаж болмаймыз, өйткені қазақтың жерінде шөбінде де бәрінде де емдік пайда болады. Қазір соның міне, қазір мына балықтың кеше Атырауда қырылып жатқаны, қаншама балықтарды алып тонналап жинап қойыпты, не бір дәу-дәу бекірелер жатырда, осылардың бәрі әйелдердің жалаңбас жүріп, еркектердің анау жалаңбас жүріп, шалбар киіп әйелдер қалай болса солай сөйтіп жүріп, сөйтіп Құран оқуға баратын жерден Құраннан құртып жатырмыз. Біз Құранды оқыған сайын қазақ халқы біздің бәріміз осы қазір бәрі Құран оқып жатыр, жалаңбас жалаңаш жерде Құран оқи берсек, біз осыған у пайда болады да, біз сол уды қырнайламыз, бір-біріміз улаймыз, қазір шыбын сияқты осындай табиғат қырлай беретін, ертең есілденнен сондай балық не болады, соның бәрі не болады. Құран оқитын жерде біз әдеп сақтамаймыз, ал енді Құран оқитын жерге киініп келіп, құрашын шешіп тастағанмен ол бәрі Құранды лақтырып тастағанмен болады. Ата жолда сондай зираттаған кезде қана киінеді, сізде қалған уақытта шешінеді, міне осындай жағдайдан кейін ол ата жолының құлауының өзінде де ол заңдылық мінекей. Мына жерге де сүйтетін бұрын біз мұқтаж болдық. Әйтеуір мына оны орданда болса күнделіктен артқанда ана майда шуда қаражаты бар, деңіз бар, сол енді бірыңғай бір біз енді тоқтап қалмайық, шынында ғой енді қаражат болмаса амал жоқ, сен айт, басқа амал жасауым керек болмасын деп мен енді осы жерге келіп кейінгендердің өзін қабылдайтын едім. Олай болды екі жылдан кейін. Қазір енді қойдық қой, болды бітті. Тіптен тұмырақты қанша сен миллион төлем десең де сен әуелі анау дайындықтан өтіп кел, сен әуелі анау Құран осыған келіп тұр, өйткені енді қазір бізге оған пәтер ақысына енді мұқтаж емеспіз. Алла тағала айлық төлеп жатыр, міне жалақым Алладан деген өзім пайғамбарым айтқан, қазір жалақым Алладан, өйткені оқыған қатым Құран болсын, жорылған түс болсын, садақа болсын, оның бәрімен Құдай есептесіп жатыр да, Құдай есептесіп жатыр. Мен жалақ төле деген сол, өйткені анадан қандай не болсын Құдай оған дем салып жатыр, Құдай оның бір несін беріп жатыр. Егер де сол енді мен ойласам, мен садақа бергенім дедім ба, Құдай оны лағнетін жібере салады да, а міне көр енді осыдан құтылып көр деп. Сондықтан бұл жерде ешқандай қорқыныш жоқ, шығыны осы, бірақ енді осы сол қорды енді қалай да осы ата жолына жұмсауға соған тырысу керек, соған жұмыс. Өйткені қазір не міне жеті құрбандық шалындық, құдайға шүкір одан да көп ақша түскен есептегі жоқ, ертең әрі қарай ірі қара шалуымыз керек. Барлық жердегі неге біз ата жолын арқылы құрбандық арқылы тіптен мына ауа райын да түзеуге болады, анамды түсінуге болады, мынаны да болады, осындайларды біз іс жүзінде көрсетуіміз керек. Міне қазір осыған келіп тірелдік міне. Бірақ ол үшін мінекей ең бірінші қағида осы мына сендердің мына киімдерің, тазалықтарың, тақуалықтарың, намаздарың, тілдерің, сөздерің әлі дұрыс емес. Мына араушы намазға ұсталып қалады мына жерге, ойбай дейді мына жерге, не керегі бар менің алдымда дұрыс сөйлеген? Сен анауыз Құдай деген Құдайдан оңашада қорқу керек та, сөздерің білу керек. Қалай да сол қазақ тілінде таза сөйлеу керек, сол бір кезде қуат енеді, сол кезде дем түседі, сол кезде өзіңде тұрмайды. Сосын енді қазіргі қаншама көбісі ауру ғой, ауру емес адам аз қазір, осылардың бәрі не істеген? Балдарын әкесіне тіркеп қойған, мінекей әкесімен жалпы өзі жазу емлесінің ғылымы бар ғой, жазу емлесінің ғылымы бар. Сенің әкең Шәріпқали болса, егер де сен Гүлфайрус Шәріпқали деп екеуі қатар жазуын арасында үтір тұру керек. Гүлфайрус үтір, Шәріпқали үтір, екеуі екі ұғым ғой, екеуі екі ұғым. Енді қазір айтады Айгүл Қоқай дейді, ортасында үтір жоқ, яғни екеуі бір ұғым қосылып кетті. Айгүліне Қоқайыне, Исасыне Қазыбегіне, бейбітіне Сарыбайыне үтір жоқ қой. Үтір жоқ болғаннан кейін ол екі сөз бір ұғым болып тұр. Біз егер де ар ұждан ар ұят деп жазатын болсақ, ортасына тере қоямыз. Екеуі неған бірін бірін қайталап тұратын ұғымдар. Бірақ қасиет ұқсас деген сөз бар, ортасына тере қоямыз. Ал енді егер де бұлай келатын болсақ, бөлік білетін болсаң, ардан кейін үтір, сосын ұят қояды. Ол кезде екі түрлі қасиетті беріп шыға кететін екен. Осы жазудың өзінде өзінің қағидасы бар ғой, соның алдында әкесінің атына тіркеп болған, солардың бәрі ауырып жатыр мына дейді.
Өйткені ол бір ұғым. Мүмкін ол жазып қойды анау, алыңыз ананы бір, неге жынға жалғанып кеткен шығар. Міне осының өзі біздің қазіргі қоғамдағы қасірет болып отыр. Бұндай қазір айта берсе, қазір қателіктер көп, сосын мына латын таңбасымен атын жазып, бұл да қателік. Латын таңбасын бізге Алла Тағала үкім түсті ма, кер бабаның жанасы кирилица деген, кер бабаның енді ақылды адам ойланған адам қараса, анау орыстың таңбасы дейді. Мақұл келістік, орыстық шал. Сонда орыста ң-қ-ы-ы деген таңба бар ма? Жоқ қой. Олар пайдаланбайды ғой. Олар пайдаланбағаннан кейін, ен толық 42 менен бәрін біліп тұрмын, ол қазақтың таңбасы екен, соны айтып тұр ғой, тоғыз таңба. Сол мына біздің елбіліктің бастап ақымақтар мынаның бәрі, соның бәрі айналып келгенде, сол болып тұрған нәрсені Алланың хикметін, оның үнін соны жоқ қылып, болып отырған. Міне осының бәрі істейді енді. Осылардың біреуінің қатыны өледі, біреуінің көзі өледі, біреуінің баласы өледі, ең болмаса осында қыспақ түседі, ауруға кәлістісіне. Оның кімге пайдалы? Пайда жоқ. Қазір анау қазақша, латынша деп жазып қойған мекемелер атына жазып қойған осыдан бәрін түгел сынап түседі міне. Бірақ оны сонан оқыр, мен латынменен байланысып бұны, мен атымды ұнағанды болды деп болды, ешкім ойламайды. Ақыл жоқ. Ойламайтын себебі Құдай оларға жеке-жеке айтпайды, Құдай бізге айтты міне ата жолында. Хикметті білімі. Міне ебілік Назарбаевтан бастап бәрін бізге айтқызып жатыр да. Ал егер оны тыңдағысы келмейтін болса, онда тәкәппарлық мінекей. Міне бізде қазір осындай тәкәппарлық бар. Әйел еркек тыңдағысы келмейді, еркек бәрін бөлек-бөлек өзімше бас басымызға би болғанбыз да. Құдай бізге айту керек. Неге оған айтты? Неге тапқырдың айтады? Мен деген кәрімәтпін ғой мен. Назарбаев мен деген осындай мынау ғылым несінің бәрін бастығып қойды ғой дейді міне. Ол кім дейді? Мен бастықпын дейді. Міне осылай өшіне. Е сендерде осындай ұғым бар ма дейді? Осыдан кейін міне осылай әбілес бізді бір бірімізге қарсы тұрмыз.